Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы байланыс одақтастық деңгейіне көтерілді. Бүгін екі ел басшысы Ақордада кездесу өткізіп, осындай құжатқа қол қойды. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақ-Тәжік қарым-қатынасы стратегиялық әріптестік рухында қарқынды дамып келе жатқанын жеткізді. Сондай Қазақстан басшысы Тәжікстан президентінің мемлекеттік сапары екі елдің арасындағы қарым-қатынасты жаңа сапалы деңгейге көтеретінін айтты. Впереди у нас большая работа. Басты мақсат екі елдің достығын нығайтып, түрлі саладағы өзара тиімді ықпалдастыққа жаңа серпін беру. Біз шағын және кеңейтілген құрамдағы келіссөз барысында саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды дамытуға баса назар аудардық. Осы сапар Қазақстан мен Тәжікстан қарым-қатынасын жаңа сапалы деңгейге көтеруге мүмкіндік береді деп сенем. Өз кезегінде Момали Рахмон биыл Қазақстан Тәжікстанның негізгі сауда серіктестігіне әбден айналуы мүмкін екенін жеткізді. Дипломатиялық қатынастардың 30 жылында әріптестіктің барлық салаларында елеулі жетістікке жетіп жатқанымыз қуантады деген мәртебелі қонақ бұл процестің дамуына екі арада үнемі жүріп жатқан саяси диалог сөзсіз ықпал етеді дейді. Қазақстан Тәжікстанның сыртқы сауда құрылымында талайдан бері жетекші орынды ұстап тұр. Сіздің Тәжікстанға жасаған ресми сапарыңыз кезінде өзіңізбен жыл сайынғы тауар айналымының көлемін 2 миллиард долларға дейін жеткізуге келіскен болатынбыз. Сол аталған міндеттер жоспарға сай іске асып жатқаны қуантады. Қазақстан бүгінде Тәжікстанның сауда серіктестерінің арасында екінші орында тұр. 2023 жылдың қорытындысы бойынша бірінші орынға шығуы мүмкін. Оған орасан мүмкіндіктер бар.